Шымкентте шаңырақ құрғандар саны артып отыр. Статистика мамандарының дерегінше биыл некелесу жағдайы өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда 49,3%-ға көбейген, ал бір қуантарлығы ажырасу 53,5%-ға азайыпты. Жалпы алғанда биыл некелесу коэффициенті 1000 адамға шаққанда 7,144-ке артса, ал ажырасу 0,168-ге дейін төмендеген дейді сала жауаптылары. 2021 жылдың қаңтар-сәуір аралығында Шымкент қаласында 246 ажырасу жағдайы тіркеліп, 2688 неке қию жағдайы тіркелген. Ол былтырғы жағдаймен салыстырғанда 283 болса, былтыр осы уақытта қаңтар-сәуір аралығында 529 ажырасу тіркелген тұғын. Ал некелесу жағдайы былтыр осы уақыт қаңтар-сәуір аралығында 1797 жағдай тіркелсе, ал Түркістан облысында жыл басынан бері 3675 неке тіркелген, дәм тұзы жараспай екіге айырылысу жағдайы 181-ге жетіпті. Өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда Күнгей өңірінде некелесу саны 11%-ға өскен, ажырасу 70,4%-ға кемген.